Сәлем, достар, біз қазір Спанч Боб, Спанч Боб не түсіреміз, прикол түсіреміз. Ал кеттік. Добро пожаловать в помойное ведро. Басталып жатыр. Қызық болса, лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Губка Боб, сен бүгін жақсы жұмыс істедің. Рахмет, рахмет. Міне, мынау үйге барып көріп шықсақ қайтеді. Бармаймын. Ол жерде мынау адам бар. Оны жемейді ол. Сен не қорқып тұрсың ба, не? А? Ей, қайда анаған ақшамызды бермейміз, ей. Байимыз, ей. Бүгін жұмыс жақсы болайын деп тұр. Не болды, тәте? Мен есікті аша алмай жатырмын. Не үшін? Кілтімді жоғалтып алдым. Ақшаңыз бәрі іште қалды. Иә, иә. Көмектесемін мен сізге. Көмектесемін, Красный краб. Жақсы болар еді, Губка Боб. Жарайды, жарайды, жыламаңыз. Не болды? Қорқып қалдыңыз ба? Газ көрсетемін сізге. Жіберіңіз мені, жіберіңіз, жіберіңіз мені. Айттым саған, бармай ақ қой дедім, ей. Тыңдамайсың ғой, тыңдамайсың. Не болды, ей? Қырылысып жатсыңдар, ей. Мынаның ішінде адам бар екен ғой, ей. Айтпайсың ба бізге? Соншама не істедік қой, төбелесіп жатыр. Ей, не істеп жатсың, Губка Боб, ей? Қалайсың, жағдай? Аман, бала шаға қалай? Үй іші. Ішесің ба мынандай? А? Менде мынандай бар. Маған жұмысқа тұр, кеттік. Анда мен жұмысқа алайын деп жатыр, көмектесіңіз маған, көмектесіңіз. Мен алам, жүр маған, келші. Анау саған ақша бермейді ғой, а, білесің ба? Ей, көрдің ба? А, Красный краб. Ал енді сен маған жұмысқа тұрасың, ұқтың ба? А? Ұқтың ба демей, ұқтың ба? Ахаха. Сауап болды саған. Осы керек. Иә, иә, иә. Кеттік. Сен маған жұмысқа тұрасың. Ей, менің Губка Бобым. Қолыма қақты, қолым, қолым қақты. Мә саған қолың. Қараңғы ғой, мына аяқпен қорқамын. Сен енді менен қашып құтыла алмайсың, ұқтың ба? Иә, ұқтым, ұқтым, ұқтым. Міне қараңғы екен, просто жарық жағыңыздаршы. Жарықты жақ, ей. Топас, жарықты жақ деймін, ей. Жақпайтын болса, саған көрсетемін қазір. Ұқтың ба? Сен маған жұмысқа тұрасың бүгіннен бастап. Ұқтың ба, ей? Жүр бол. Көрдің ба ананы? Енді осы жерде жұмыс істейтін боласың. Мына жерде қалай істейді? Мынау біртүрлі ғой. А. Не деген сөз мынау, айналайын? Бургерханам. Саған барғым келіп тұр бар ғой. Сағынып кеттім. Ай, мен де сағынып кеттім, Губка Боб, қайдасың? Мына жақта сенсіз жұмыс істей аламын. Мен мына жақта жұмыс істей аламын. Красный краб. Ау, мен мына жақтамын. Достар, егер де ұнап жатса, лайк басыңыздар. Біз бастамаймыз.